Бізде барлығы қателеспесем орыс тілінде болды, естеріңде ма? Орысша болды. Одан кейін барып қайтадан аудардық. Мен бұл тактиканы өзім шынымен де қолдаймын. Ақша табу үшін. Әділхан Ержанов пен Айсұлтан Сейітов, Вильнев. Тим Бертон. Мысалы, Кукамен жұмыс жасағым келеді. Кеше дәстүр кино шықты, өте мықты. Айсұлтан Сейіт, Айтөре. Новелланың атын білесіз ба қалай? Болды бізде фильмде. Соңғы рет. Арманды шында. Біздің новелла ма? Иә, Арманды шында. Девочка Саула бірінші рет болды. Иә. Арманды шында. Шұғыла, Жаслан, Айжұлдыз. Келдеріңізге рахмет. Айжұлдыз, бұл проектке альманах туралы кімнен хабар келді саған? Мен кәдімгідей бірінші кастингке келдім. Естідім осындай жоба болып жатыр деп. Бір шетінен сынап көрейін деп бардым. Бірақ мен ешқашан да мысалы кастингке барған кезде мен бұл кино менікі болады, өте не деп ондай оймен бармаймын. Мен бұйырған нәрсе кетпейді деген қағидамен барам. Бірақ бұл кино мен ең алғашқы рет мен танысқан кезде, бұның альманах екенін білген кезде менде бір қызығушылық пайда болды. Бәрібір ой болды. Кішкене бір 10% болса да осы кинода қатысып, өзім ойнап көрсем екен бір. Кез келген рөлді берілсе екен дейтін ниет болды. Сөйтіп, білмеймін, Құдайдың сәті түсті. Және де бұл, яғни біздің новеллада мен қасымдағы отырған өте ерекше, әдемі, сүйкімді, талантты әріптестерім отыр. Осы әріптестермен кәдімгідей біз бір отбасы сияқты болып кетті. Кәдімгідей біздің оқиғамыз музыка қатысты болғаннан кейін біз бір-бірімізге кәдімгідей қолдау болдық. Бір-бірімізге көмектестік. Тіпті музыкалық инструментімізбен де ауысқан сәттер болды. Сондықтан да мен осылай жай ғана ниетпен келген адаммын. Қарапайым кастингпен. Осылай айтсам болады. Мен бір апта қалғанда ма жобаның басталуына мені шақырды кастинг. Түнде, түнгі 11-лерде мен бардым. Сөйтіп өтіп кеттім. Мен де шынымен андай қазірге шейін оғаш сезімдер, андай қорқыныш бар, қызығушылық бар, және де мен өзім жалпы мюзиклді қатты жақсы көремін. Музыкальный Қазақстанда жалпы сирек түсірілгендіктен және альманах бірінші рет болып жатқандықтан әрине қызықтым, және партнерларым да өте танымал, көп көмектеседі, және инструменттерді де жаңадан үйрене бастадым. Сонымен өте қызық болды. Мен бұл проектті Алдиярдан естідім. Алдияр осындай музыкалық проект түсіруге жатырмын деп хабарласты. Өте қатты қуандым, себебі музыкалық мектепте оқығаннан кейін әйтеуір бір керекке бір пайдаланамыз ғой деген ой болып жүрді. Қашан болса да осы 12 жыл босқа оқымаған шығармын, бір жерде қолданатын шығармыз деп жүрдім. Сәті түсіп, сценарийді оқып шықтым, өте ұнады. Үлкен проект болды, үлкен есімдер болды. Мен бірге түсуді қалап жүрген адамдар болды. Сол үшін кастингке бардым. Негізі басында барабанщиктің рөлін ойнадым. Дайындалып жүрмін ғой еді. Барабанды қарап жүрмін ғой. Сосын аяқ асты басист болып кеттім. Деп ше. Неге маған қарап айтасың? Жоқ, күшті болды, маған барлығы ұнады. Ала берсе енді результат жақсы болса екен деген ниет қана. Бұл жалпы біздің немізде осы новеллада кәдімгідей үлкен өзгерістер де болды. Мысалы, бастап кезде бізде барлығы қателеспесем орыс тілінде болды, естеріңде ма? Орысша болды. Одан кейін барып қайтадан аудардық. Және де бір ұнайтыны, мысалы, орысша болғанда да немесе қазақша болғанда да бізде ешқандай артық сөзді, тілді шатастырмай, бір-біріне қоспай, немесе нақты орысша, немесе нақты қазақша болсын деген сондай ниет болды. Маған сол принцип ұнаған сияқты. Және есімдер де қайта-қайта ауысты. Иә. Ал Шола, саған қиын болған жоқ па музыкалық новеллада ойнауға? Мен скрипка мектебін бітіргем. Қазір мүлдем ойнай алмаймын, бірақ музыканы жақсы көрем, өзім шабыт алам, сондықтан қызық болды, қиын болмады. Мүмкін көмектескеннен кейін көп адам, қолдағаннан кейін жоқ. Сен ана сценарий бойынша гитарада ойнадың ғой? Иә. Вообще гитарамен ойнай алмайсың сен? Жоқ. Енді сабақ алдың ба или вообще қалай? Сол кезде үйрене бастадым. Оған дейін 1-2 аккорд білетім, бірақ былай негізі ойнамаймын күнделікті өмірде. Жаңа есімдер, жаңа таныстық, сонысымен қызық болды маған. Айжұлдызбен таныстым сол жерде, Шоламен таныстым сол жерде. Сол жерде ма? Иә, сырттай танитынбыз әрине, бірақ сол жерде жұмыс істеп, сырттай қарап жүрсең, менімен сөйлеспейтін сияқты деген сияқты. Жоқ, енді сырттай біз
қалай көреміз солай шешім қабылдаймыз ғой енді адамды сыртынан қарағанда. Бірақ танысып күшті дос болып кеттік әлі күнге дейін мен араласып. ойлайтын бір бірлеріңді танисыздар деп. жоқ ешкім таныған жоқ. Бірақ бізде жақсы таңдам болды, себебі бір кездескеннен бастап бір бірімізге бауыр бастық, бір бірімізден дос болып кетті. Тіпті бізде перерыв болған кезде біз өзіміз жүріп, жолдан пирожки алып, ыстық шай ішіп, машинада бірге жүріп, сондай сәттер көп болды. Сондықтан да Күшті дос болып кеттік негізі осы проекттің арқасында. осы проекттен кейін де тіпті әлі күнге шейін біз бір бірімізді көрген кезде кәдімгідей құшақтасып болады. реальный бенд болған сияқты. Реально бенд. Шынымен бенд болып, бір группамызды ашып, өлеңдер шығарып, мировой жұлдыз болып кетсек та таңғалмаймыз. Сөйтеміз ба? Сөйтейік. Бәрі құрсын сөйтіп кетейік. Арманымды шынында. Негізі бұл бәрібір кино болғанмен де, мысалы бізде түсірілім барысында сол халықтар жиналып, біз сол кезде өзімізді шынайы жұлдыздар сияқты сезіндік қой. Арбатта түсірген. Арбатта өзімді білмеймін, әйтеуір зу екен сияқты сезіндім. Бір секрет айтайын ба сендерге? Алдиярға айттым, давай Айжұлдызды алайық. Ең бірінші рет ол айтты, бас рөлге Айжұлдызды бекітті. Бірақ кейін звондайды маған, Темірбек, сағат 1 түнде бас актрисаны өзге ауыстыру керек, өйткені Айжұлдыз уже реально сформировавшийся жұлдыз ретінде дейді. Бізге чуть-чуть неуверенный, жастау керек деп. Вау. Бір қыз бар деп. Я говорю, ну смотри, говорю, ну Айжұлдыз надо оставить. Он говорит, хорошо, она будет подругой деп. Солай болып кетті. Жоқ, бір шетінен мен бұл тактиканы өзім шынымен де қолдаймын. Себебі мынандай нәрсе бар да. Мен ойымша қандай адам болмасын, параллельді тұрғыда бірдей жүру керек негізі. Және де киноның өзінің бір заңдылықтары бар, киноның ішінде өзінің, режиссердің өзінің көзқарасы бар. Мысалы, тіпті менің өзімнің характерім кәдімгідей маған жарасқан секілді. Себеп мен ол жерде взрывной. Мен өзім сондай адам кішкене жүрген бір. Сондықтан да мен әрдайым өз сөзімде де мысалы батылдық туралы айтамын, батыр болуды айтамын, кішкене уверенный болу керектігін айтамын. Сондықтан да осы рөлді ойнаған кезде маған кәдімгідей бағана айтқан сияқты я чувствовала себя как рыба в воде. Өзім күшті болып жүрдім негізі. Ал басында мысалы біздің басты кейіпкеріміз өте әдемі ойнап шықты деген ойдамын. Себебі мен қатты эмоциональный моменттер болды ғой, мысалы жылайтын сәттер болды. Мен ондайға келген кезде кішкене не істеймін. Менде ішімде бір сопротивление болады ма білмеймін. Енді оған да бір күн келермін, бірақ мен ойымша бұл жерде әр кейіпкер өз рөлін әдемі сомдаған сияқты. Әсіресе маған сенің нең ұнайды. Ең арамыздағы позитивті тұрғыда тек қана мотивация беретін мен ойымша сенің рөлің болды негізі. Бұл жаңағындай сен айтып тұрған сияқты келеді. Негізі осы рөл андай өзім өмірде болсын сондай. Өзіңді ойнағандай болсын. Өзіңді ойнағандай болсын, өйткені. Жалғас ше? Жалғасты өзіне жарасты. Себебі жалғастың түрі айтып тұрған сияқты ма. Алдияр режиссер ретінде қалай ойлайсың? Ол кісінің көзқарасы мүлде бөлек. Ол ешкімнің айтқан қағидасын тыңдамайды, өзінің ішкі бір нақты нүктесіне келеді да, соны бәрібір жасайтын адам. Ондай адамдарды индивид деп атайды. Себеп бізде сәттер көп болды ғой, мысалы, нан түсірейін деп жатып, жоқ, біз нан түсіреміз. Негізі менің ойымша бұл Алдиярмен жұмыс жасау оның өзі үлкен мектеп. Себебі әр режиссер, әр түрлі адам, әр түрлі көзқарас. Ал нақты ол кісімен жұмыс жасау ерекше да, өз сияқты. Себебі менің ойымша ол кісі өзін шынайы қалауын білетін, шынайы өзін тыңдай алатын, өз көзқарасын қорықпай айтып, жоқ, мен былай түсіргім келеді деп айта алатын нағыз сондай мықты режиссер деп ойлаймын. Ол кісінің маған көзқарасы ұнайды. Әлемге қалай ашық, барлық мінезі жағынан да өте сапалы түсіреді. Және маған өте кәдімгідей опыт алдым. Түсірілім барысында қызық болды. Үлкен метрдерде түсірдің ба? Жоқ, бұл мен бірінші дебют, бірінші дебют. Дебют емес, бірақ полный метрде дебют. Және киноальманахта болғанына, және Алматы жайлы болғанына өте қатты мақтанамын. Әрине, бұл дейтін мен ойымша өте мықты кәдімгідей. Тақырыбы өте шынымен ауқымды. Мен Алдиярды бұрыннан танимын. Менің есімде 12-ші класс па оқимын, 11-ші класс па оқимын. Алдияр кастингке шақырады Қазақфильмге. Ол кезде ең бірінші жұмысын түсірейін деп жатыр. На грани деген дебют. Күшті фильм. Венера екеуі. Сосын кастинг болады. Бір ауыр сахна болды, жылайтын. Сол кезде андай іштей болады, толқыныс. Ол кезде актерский оқымағансың, ешнәрсе оқымағансың, жылау керек деп айтып тұрды Алдияр. Бір-екі рет тұрып алдым. Жылау керек деп.
жоқ, сол жерде жұмыс істедік күшті. Алдияр менің ойымша өзінің фанатигі. Мындай болады, мысалы коммерческий кино деген болады, авторский кино деген болады. Нағыз авторский киноның адам сияқты, өзін өте қатты жақсы көретін адам сияқты. Жаңағыдай кассовый сбор, ол кино өте ма өтпей ма деген нәрсе оның басына ауыртпайды. Ол бастысы өзінің бір айтар ойы бар, өзінің бір көзқарасы бар, халыққа жеткізеді. Мысалы паралимпийцті көрген кезде мен почти өкіріп жылап, қатты ұнады. Актерлермен жұмысы барлық тонко болған. Андай ол жерде бір жарайды деген нәрсе жоқ ше паралимпийцте. Көп моменттерде болады. Бірақ та «На грани» деген фильмді мен ойлаймын, ана актерлік жағынан жоғары паралимпийцтен. Менің ойымша. Сондықтан мен сол фильмді көргеннен кейін 21-ші жылы закрытый показ болған. Екі режиссермен жұмыс істедім. Әленмен жұмыс істедім, Айгүлмен жұмыс істедім. Алдиярмен жұмыс істеген жоқпын. Сол фильмді қарағаннан кейін жігіттерге айттым, продюсерларға, Алдиярды тартам. Өйткені понятие есть сценарий и режиссура, работающая на втором, на третьем этаже. Да. Вот он тот человек, который глубоко работает. У него сценарий и драматургия работают не на одном этаже. Екінші сатыда, үшінші сатыда істейді. Там подключаются такие вещи. Они молодые ребята, это была преддипломная работа у них. Им дали денег на короткий метр. Он на эти деньги снял полнометражный фильм «На грани». Если будет возможность, посмотрите. И я тогда сказал, вот это будет казахский Иньериту. Потому что сюжет у него как переплетается, как у Иньериту, да? Вот прям я посмотрел и сказал, это казахский Иньериту. Күшті ол жұмыс қатты бір есте қалатын жұмыс болды. Өйткені ол жақта менің рөлім ондай қатты үлкен болмады. Басында, короткий метр кезінде. Содан кейін бір жыл өтеді, Алдияр хабарласады, полный метр қылатын болдық. Сені ғана түсіреміз дальше. Да, съемка болды ма? Бір жылдан кейін. Алдияр айтты, фестивальдарға алып барсақ, не туда, не сюда болып қалды. Короткий метрға көп, полный метрға не дақыран. Содан кейін сені ғана үлкейтеміз ары қарай жұмыс істеп, соны үлкейтіп, түсіріп, премьерасында болып. Бір жақсы бір есте қаларлық жұмыс. Алдиярды қатты сыйлаймын, қатты жақсы көремін. Қазірде жақсы жаңа жұмыс бастайын деп жатыр. Сәттілік, Алла берсе. Жасұлан, қалай ойлайсың, қай жанрда ойнайтын мақсатың әлде арманың бар? Қай рөлде? Маған кішкентай кезімнен әскери кинолар ұнайды, военный кинолар, по соображениям совести, мысалы. Көп шексіз военный кинолардың списігі. Мен сондай бір рөлді ойнағым келеді. Военныйда емес негізі тема, адамға деген посыл. Адамға мен не айта аламын бұл рөлмен деген нәрсені. Шыны керек, андай жеңіл-желпі киноларға түскім келмейді. Өйткені посыл жоқ кинолардан мен өзім де ләззат алмаймын да. Мен ондай жерде жұмыс істей аламын, ақша табу үшін. Но мен рухани жаным одан рахат алмайды. Ал менің жаным рахаттанады, когда біреу маған сенің рөлің бізге действовать етті деп айтқан кезде. Бір сабақ алдым. Бір адам айтқан солай. Біз 190 деген сериал түсірген кезде көккөге бір комментарийді оқимын. Инвалидке де жақсы рөл беріпсіңдер. Инвалидтерді киноға түсіріп жатқандарыңа рахмет деп. Мен инвалидті ойнадым да сол жерде. Бірақ инвалид емеспін ғой өмірде. Бірақ сондай комментарий жазып, и талада сіз жүреді екенсіз ғой, иә деп таңғалады адамдар. Сол кезде менде ішімде күшті бір эмоция болды да. Значит, мен бекер оқымадым, значит, мен бекер ондай нәрселер ізденбедім, бекер күшімді құртпадым деген нәрсе өзін ақтаған кезде. Өйткені посыл сондай болды да. Жаңағыдай мысалы, любой адам киноға түсе алады деген сияқты посылмен түсінген ғой адамдар. Оның өзі чего стоит мен үшін. Маған басты посыл и жаңа военный кинолардың посылы күшті ғой, негізі. По соображениям совести екінші рет түсіретін болса, мен кастингіне 160 рет қатысатын едім, 1000 рет қатысатын едім өткенше, шынымен. Мен комедияда түскім келеді әрине, қолымнан келеді ме деп. Бұлай көбінесе типаж дейді ғой. Көбінесе театрда және драмалыққа жақынсың дегенде көбісі айтады. Бірақ мен білем комедияда түсетінімді, және оны асыға күтіп жүрмін. Және айтпақшы сол тарихи, әскери фильмдерде де өте қатты түскім келеді. Сол жанр қатты қызықтырады. Немесе спортивная драма тоже. Паралимпиец 2 дейсің ба? Айжолды сенше? Мен керісінше көбіне комедиялық киноларда. Тіпті мен қазіргі кезде, мысалы, мен өзім театрдамын ғой. Театрда бізде келіндер көтерілісі,
келіндер иә бұйырса болады Алматы қаласына. Келіндер көтерілісі бұл менің өмірімдегі өте қиын жобалардың бірі. Себебі өте қысқа уақытта мен өзімді Нигораның рөлін мен қолдан жасадым. Лепила. Себебі мен білем іштей өте қиын жұмыс болды. Психологиялық тұрғыда, физикалық тұрғыда ол жерде 9 минуттық соло бар. Мынандай текст бар. Бірақ бәрібір айналып келген кезде комедия. Менің рөлім өзімнің өмірімдегі кейіпкерімді ойнаған сияқты боламын әрдайым. Себебі менде ешқашанда негативті тұрғыда бір жаман нәрсе айтатын рөл жоқ. Менің әрбір кейіпкерім әрдайым адамға шабыт сыйлайтын, дұрыс нәрсе айтатын, мотивация беретін адам. Ал енді маған ең қызық болып тұрған рөл ол антиперсонаж. Яғни мен өте жаман нашар адам рөлін ойнап көргім келеді. Білмеймін, шпион ба, убийца ба, білмеймін. Себебі маған бұл енді келесі левел-апқа бір челлендж сияқты. Себебі менің ойымша әрбір актерға бір амплуада отырып қалған бұл өте қорқынышты нәрсе. Менің ең қорқатын нәрсем сол. Сондықтан да мен өзімді былай да сындырып неше түрлі басқа бір амплуада өзімді зерттеп жүрмін. Және де менің байқағаным, менің жаман персонажда ойнайтын амплуам қазіргі персонажымнан да мықтырақ екен негізі. Түпкі сол жаққа мен өзім бет бұрып көргім келеді жалпы. Қандай режиссерларда түскіңіз келеді? Мен Уэс Андерсонға түскім келеді. Жаңа комедия деп айтып кеттіңдер ғой. Уэс Андерсонның Отель Гранд Будапешт деген сериал. Сол кісінің андай форматы, жаңа режиссерский взгляды, андай паузалармен ойнатады, киноны байқасаңыздар. Андай ол күлкілі емес ситуацияларды, керек емес паузалармен өткізеді да. Андай ол режиссерский несі ғой, изюминкасы болады, әр режиссердің өзінің бір видениясы болады. Сол нәрсесін айтып, маған қайта көре беремін. Мен сондай стильда жұмыс істеп көрдім. Мысалы, бізде ондай нәрселер кішкене біз өзіміз эмоциональный болғаннан кейін кішкене театрально ойнап кетеміз ғой, ондай нәрселер. Үлкен сахнада тұрған сияқты беріп жібереміз ғой. Сондай нәрселер, ана тонкость бар да. Аналар өтірік істеп жатқан жоқ, бірақ шынында істеп жатқан жоқ та. Ол нәрсені сен түсініп тұрасың, бірақ күлесің. Balance, babe. Иә, бірақ күлесің, бірақ күлкінішті. Сол кісімен жұмыс істеп көргім келеді деп ше. Сол кісі менше танитын адам сияқты. Қазақстаннан Алишер Өтевпен көп негізі. Алишер актриса отыр. Жоқ, маған шығармашылығы өте қатты ұнайды. Өте сапалы дүниелер, өте месседж, өте керек халыққа. Әділхан Ержановпен, Айсұлтан Сейітов, тағы басқалар бар. Ал шетелдік десең, кімнің шығармасын айт маған? Инериту, Дэн Вильнев. Дюнаға барасың. Әлбетте, күтіп жүрмін. Айтпақшы, маған да ұнайды. Нелер күшті, жалпы көп режиссерлар бар, солардың біреуіне түскім келеді. Түсем деп ойлаймын, бұйырса. Мен бала кезімнен ғашығым, менің крашым десем болады, режиссерларына Тим Бертон. Себебі Тим Бертонның психологиясы, ішкі әлемі өте қатты, мен өзім ұқсатамын сол кісіге. Бір кішкене болады ғой, бір қорқынышты, бірақ сонымен қатар мистикаға, біртүрлі мистикаға толы адамдар мен әрдайым шабыттандырады. Мен мысалы ол кісі Джонни Деппті былай қарасаң алып шыққан адам, иә. Мен бүкіл киноларын қарадым, иә, там Эдвард Руки, Ножницы, Чарли, Шоколадный фабрика. Тіпті соңғы шыққан Netflix'ге Wednesday'дің өзі кәдімгідей бұның барлығы бекерден бекер болып жатқан нәрсе емес деп ойлаймын. Ол жерде үлкен еңбек бар, көзқарас бар, сенім, мистика бар. Мен сол кісімен жұмыс жасар едім. Ал өзімізден келетін болсақ, бізде де өте мықты тұлғалар бар. Мысалы, Кукамен жұмыс жасағым келеді. Кеше Дәстүр кино шықты, өте мықты. Айсұлтан Сейіт, бәріміздің өте құрметтейтін бауырымыз. Айтөре. Айторенің өзі күшті. Театр әлде кино? Кино. Театр әлде кино? Өте қиын сұрақ мен үшін. Өйткені мен екеуін де қатты жақсы көремін. Театрдың бір өзінің жанға берері бар, кинода да бір. Мен кішкентай кезімнен түскеннен кейін маған кино жақынырақ негізі. Бірақ мен академияға түскеннен кейін мен театрдың құдіретін түсіндім. Ол жақтағы жұмыстың кейбір актерлар бар, киноға түспейтін, бірақ театрда өзінің еңбегін жасап жүрген актерлар бар. Киноға ол кісілер келетін болса, олар біразын шығарып тастайды негізі. Бірақ олар ұмтылмайды да киноға түсіп жұлдыз болғым келеді деп, олардың жан рахаты жаңағы театрда. Өйткені театрда киелі сахна, ол жердегі эмоциялар мүлдем бөлек, ол жердегі жаңағы месседж бар ғой. Сен жібересің, эмоцияны резко аласың, жаңағындай мысалы түсіп күтпейсің да андай. Енді қалай шығады екен? Қателесуге шанс жоқ. Шанс жоқ ол жерде. Сенің бір дұрыс емес интонацияң ол жерде болды. Адам либо түсінбей қалады, либо өтпей қалады деген сияқты.
сондай нәрсе. Сол үшін мен екеуін де таңдар едім. Негізі шынымен мен таңдай алмаймын. Мен екеуінің біреуі десе екеуінен де кетіп қалған едім. Мен де таңдамаймын, екеуі шынымен де екі бөлек әлем. Егер сондай таңдау болса. Жоқ, таңдамаймын. Екеуі шынымен, екеуін таңдайтындай, бір қатарға қоятындай, екеуі шынымен екі бөлек әлем әртүрлі. Сондықтан театрда өзін актер санайтын адам кинода да ашылғысы келеді. Тура солай керісінше. Кинодағы адам театрда көргім келеді деп міне дәлел болса кісі. Мысалы, өйткені шынымен басқаша. Мен балаларға всегда айтамын да, Америка мен қазақтың киносын салыстыруға болмайды деймін да. Мысалы, олар бізден білмеймін қанша жылға, бірақ біраз жылға бұрын түсірген да олар. Олар опыт жинап сөйтіп келген. Мысалы, біздікілер қойшы Марвел көрейік та, қазақтың киносын көргенше дейді. Марвел қашан түсіреді біздікілер дейді да. Ол біз келеміз ол нәрсеге. Біз енді бастадық қой. Біз өзіміздің Қазақстанның құрылғаны. Білесіңдер ме, қай фильмден бірге шығамыз біз прокатқа? Кунг-фу панда. 4-7 мартта премьера болады. Сонда көреміз енді. Менің ойымша кішкене қате ой сияқты. Біздің потолок Америкаға барып міндетті түрде Оскар алу емес. Бізде негізі потолок дейтін біріншіден сөз түсініктеме лексиконда мүлдем болмау керек. Әрбір актердің мақсаты өзін актерлық тұрғыда егер сол жолға түссе, қаншалықты қолынан келеді, соншалықты дамыту. Любой Оскар алатын адам, ол да тура сол сияқты екі аяғы бар, екі қолы бар адам. Просто ол басқа континентте, сен басқа жердесің. Ол уже бір салыстырма сияқты болып көрінеді, білмеймін, типа Голливудтың актері мықты, сен Азия. Дұрыс емес ол. Какая разница? Ол адам, сен де адамсың, болды. Сәт түсе екеуің бір кинода жобада жолғасың, сәт түсе аласың, алмасаң окей, ол жай ғана металл. Голливудқа ұмтылады ғой көп актер, солардан үлгі алады дегендей, бірақ шынымен салыстыруға болмайды. Біз мүлдем басқа культура, мәдениет, мүлдем басқа халықпыз, өзіміздің құндылықтарымыз бар. Және тілді білген соң Голливудқа барып түсем деп армандайсың, бірақ түсінесің, ол жақта сені ешкім күтіп тұрған жоқ. Ол жақта сен ешкімге керек емессің. Сенің дамитын жерің осы өзіңнің елің. Және Корея сияқты дәлел өзінің елмен, өзінің тілінде Оскар алып жатыр. Сондықтан шынымен алыста емес ол. Егер біз өзімізге өзіміз қызығушылық арттырып, өзіміз өсе берсек, басқа мемлекет оны көреді, бізден қайталай бастайды, дұрыс па? Алысқа бармай қойықшы, тіпті мысалы Грэмми алған бізде кім еді? Иманбек. Бір ғана қалада отырған қарапайым бала. Ол бағы. Тура сол сияқты әр адам өзінің басына берілген бақ бар, лимит бар, уақыт бар. Осы нәрсені де ұмытпау керек. Сондықтан да ол бір затқа жету, ол 5 секунд. Бірақ оны Құдай бәрібір сен дайын кезде ғана береді. Оғанға дейін сен қанша тырыс сұра, ол бермеуі мүмкін, себебі сен ол моментте бағыңды жіберіп алуы мүмкінсің. Ал ол бақ міндетті түрде болады. Әр адамның жанатын кезі келеді, жұлдызы болады. Ол міндетті түрде болады. Бұл альманах аудитория жағынан жастар келу керек па, үлкендер келу керек па, қалай ойлайсыз? Өйтіп бөлудің қажеті жоқ сияқты маған. Маңызды емес, 7-де ме, 70-деміз келетін адам келеді. Әртүрлі аудитория ма? Әртүрлі аудитория. Себебі біреу мысалы бір кейіпкерге қарап өзінің жастық шағын есіне алуы мүмкін. Біреу бұл кейіпкерге қарап мен осы кейіпкер сияқты өскім келеді, осындай адам болғым келеді деп ойлауы мүмкін. Біреу қазіргі сәтін көруі мүмкін. Біреу немесе өзінің туысқанын елестетіп соны көруі мүмкін. Әр кейіпкердің айтатын месседжі әртүрлі. Ол өмірден алынған. Әрбір история негізі өмірден алынған ғой. Сондықтан да менің ойымша негізі посыл көп жерден. Бұның өзі не ғой? Бір кітапты оқып шыққанмен тең. Менің персонажым кім сонда өмірден алынса? Негізі собирательный образ. Бірақ та менің ойымша бір певица бар ғой бізде. Еңлік қой. Менің атым Еңлік болу еді ғой. Да. Сенің негізі, мысалы сенің кейіпкерің ең ключевой ғой, былай қарасаң, себебі дауысы бар, таланты бар, бірақ кішкене кейіпкер сондай ғой, мысалы өзіне сәл сенімсіз адам, мысалы сол құндылықты өте жақсы жеткізеді сенің кейіпкерің. Сондықтан да әсіресе бізде жастарда, жас қазақ қыздарында осындай бір қорқыныш сезімі бар. Ал сенің кейіпкерің нені үйретеді? Батыл болуды. Яғни бұған қарамастан талант бәрі болғанмен кейде уверенность жетіспей қалады. Ол бір жетіспей тұрған пазл ғой. Сол пазлды қалай шығару керек, не істеу керек, жалпы не істеу керек дейтін сұраққа жауап бере алады. Сондықтан да ол жаңа сен айтып тұрған нәрсеге
қосса мысалы біздің академияда мысалы мықты актерлар бар негізі ше. Оқып жүрген балалардың арасынан өте мықты актерлар бар. Жаңа сен айтып тұрған нәрсе ғана жоқ та оларда. Ол жаңа сен айтып тұрған пазлдың бір ең керек бөлшегі да ол. Адамға сенімділік деген нәрсе ше. Қарап отырасың, күшті нәрселер істеп жатады сахнада мысалы. Ол 1-ші курс болсын, 4-ші курс болсын, маңызды емес. Қарайсың, күшті нәрселер істеп жатады. Сөйтіп күшті болды десең, қойшы братан дейді да ешқандай. Сенімділігі жоқ та іштей. Біз андай көп қой ондай. Именно бізде көп, біздің поколенияда ондай нәрселер көп та. Сол нәрсені бұзу керек сияқты. Өйткені әр адам қолынан, ол мидағы шектеулер ғой. Адамның қолынан келмейтін жоқ қой негізі. 7 мартта көрермен келгенде не үшін келу керек бұл новеллаларға, бұл альманахқа, қалай ойлайсың? Ең біріншіден енді ол атын көрген адамға түсінікті ғой. Енді Алматы, я люблю тебя өзінің қаласына арнап түсірілген фильмді көру үшін. Екіншісінен мен көп новеллаларды білмеймін дұрыс негізі. Біздің новелланы енді өзіне сену үшін, жаңағы арманыңды шыңда деп аты айтып тұр ғой енді. Армандай білу керек екенін, өмір сүру керек екенін, ешқандай миыңа шектеу қоймау керек екенін, өз арманыңа ұмтылу керек екенін, ешқандай қандай бір сынақтар болса да сынбау керек екенін, тек қана қанша құласаң да, жардан құласаң да өз арманыңа қарай жүру керек екенін біліп, соған сену үшін біздің новелламыз сол сенімді арттыратын сияқты сондай адамдарға. Өзіне сәл неуверенный болып жүрген, сенімсіз болып жүрген адамдар келіп көрсе, арманыма жүру керек екенмін деген ой қалдырса деп ойлаймын енді мен. Сондай ой қалдырса екен деген менің ниетім. Сол үшін біздің новелланы көру керек сияқты. Өйткені түсірілім барысында мен өзім сондай эмоциялар алдым. Даже түсіп жүргеннің өзінде, уқтыш, мына сахна күшті екен деген ойлар болды да. Мына сахна күшті екен, мынандай месседжі күшті екен, давайте кеттік деген сияқты ойлар болып жүрді. Сол үшін біздің новелланы көріңіздер деп өзің новеллаңа ғана айқамырсың. Өз новелланы ғана білесің ғой енді. Шынымды айттым енді. Мен де сөйттім ғой бағана. Басқа түк білмеймін өзімнің новеллам. Алматы ол махаббат. Алматы көптеген көрерменнің, халықтың жүрегінің түкпірінен орын алатын қала, меніңше. Келмеген адам болсын да құндылықтарын еске алу үшін, өзіне сұрақ қою үшін Алматы деген. Өйткені көбісі ұмытып кетеді, қай жақта өмір сүріп жатырмыз. Жай бір сұрақ қою үшін Алматы ол не сен үшін? Сен негізі дүниеде қайда келдің? Алматыда ма, әлде басқа қала? Астанада. Астанада? Негізі мен Астанада туылдым, сол жақта бала кезімді өткіздім деп айта алмаймын негізі. Алматыда мектепке бара бастадым. Сол үшін өте Астана ұнамайды маған мүлдем. Алматының құбылмалылығы, таңғалдыратын. Иә, көптеген барлығы. Алматы махаббаты. Алматы тау, Алматының таулары бөлек. Алматының махаббаты, Алматы мүлдем үлкен тақырып ол. Сол үшін де мен мақтанамын. Жасик, тілегің бар ма бұл альманахқа, келе жатқан премьераға? Айтарын сөзің бар ма? Командасына? Әрине, ең бірінші әрбір осы альманахқа шығуына қызмет еткен әрбір адамға алғысым шексіз. Өйткені ол жерде тек қана актерлар емес, кадрдың сыртында қаншама адам еңбек етеді. Әрқайсысына алғысым шексіз. Көп рахмет. Продюсерларға, сіздерге рахмет. Осындай идеяны, бізге осындай рөлді ойнауымызға мүмкіндік беріп жатқандарыңызға, бәріне шынымен осы жобаға кішкентай бір үлесін қосқан адамның бәріне рахмет айтамын. Ғұмыр ұзақ болсын деп тілеймін. Есте қаларлық, үлкен әріппен қазақ киноиндустриясында аты қалатын кинолардың бірі болуын тілеймін. Және де қазақ киносы дамый берсін. Әр көрерменнің жүрегінен орын тапсын шынымен, және кассалық сбор жинатсын. Және де алғысымды айтқым келеді шынымен, мүмкіндікке осындай жобада үлесімді қосқаныма барлығына рахмет айтқым келеді. Көре беру керек, шынымен мүмкіндік болса болды. Мен достарым айтқанына қосылайыншы. Сонымен болды. Жоқ, шынымен команда деген артында өте көп адам тұрады. Ол тек қана басты кейіпкерлерді көріп ол емес, оның басты кейіпкерді бояндырған адам бар, шашын жасаған адам бар, киіндірген, характерін түсіндірген. Сол басты кейіпкердің қарны ашпасын деп тамағын тасыған адам бар. Режиссер бар, режиссердің
өте көп еңбек бұл жерде. Менің тілерім сапалы жобалар көп болсын. Және біздің жоба сапалы жобалардың көп болуына себепкер болсын. Бастамасы болсын. Иә. Рахмет, жігіттер, қыздар. Сізге рахмет, мен ойымша қызық болды. Міндетті түрде комментарий қалдырыңыздар, не күтесіздер, лайкты басып кетіңіздер, себебі бұл біздің каналды алға қарай жылжытуға өте көп үлесін қосады. Егер біз өзіміз көтермесек, ешкім біз үшін оны жасамайды. Сондықтан да ұмытпаңыздар.